Еліміздің ең озық және ең тиімді технологиялары бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін жаяу жүргіншілердің өмірі үшін алаңдап, көлікті қуаттандыру тәсілдерін жетілдіреміз. Жұмсақ және резеңкелі. Жапонияда жаяу жүргіншілерге арналған қауіпсіздік жастығы бар көлік құрастырылды. 800 шақырымды бағындыру. Голландия инженерлері қуат көзін таңдамайтын электромобильді таныстырды. Адам өмірі үшін қауіпті. Кейбір құжаттарда автокөлікке осындай анықтама беріледі. Шынында да солай. Ендіше екі ойланып, бір аттау керек. Көшені кесіп өткенде әсіресе сақ болған жөн. Көліктің ішінде отырған жолаушы үшін қауіпсіздік белдігі, қауіпсіздік жастығы қарастырылған. Ал жаяу жүргіншіні қалайша қорғаймыз? Осы сұраққа жауап іздеген жапондықтар мәселенің шешімін тапқан сияқты. Toyota Gose құрастырушылары жеңіл көлікті резеңкеден жасапты. Жеңіл жол көлік апаты кезінде жүргізуші мен жолаушы әрекетсе жарақат алады. Ал көліктің астында қалған адамның жағдайы мүшкіл. Төрт доңғалақты транспортты барлығы үшін қауіпсіз етеміз деген Toyota Gose компаниясының мамандары. Негізінен резина мен жарық диод сияқты көліктің қосалқы бөлшектерін жасаумен айналысады. Инженерлердің бұл жолғы өнертабысы Flashbay 2 деген атауға ие. Дизайны көз тартады. Бәрінен функционал ерекше. Flashbay 2-ге сыртқы қауіпсіздік жастығы орнатылыпты. Ол арнайы жұмсақ резеңкеден жасалған. Сол элементтің ішінде жаяу жүргінші немесе өзге де көлік жүргізушілермен байланыс орнататын жарық диод бар. Мысалы, осылайша апат жайлы алдын ала ескертуге болады. Айтпақшы, көліктің корпусы мен фюзеляжы да резеңкеден жасалған. Қауіпсіздік жастықшалары көліктің ішіне орнатылады. Бірақ біз оны есік, капотқа орнату арқылы жаяу жүргіншінің де өмірін қорғап қалмақ ниеттеміз. Бұл идея 2013 жылдан бері бар. Toyota Gose компаниясы өкілдерінің мәліметінше жұмсақ және резеңкелі көлік 2030 жылға қарай өндіріске жіберіледі. Электроэнергиясы аздық етеді. Эйндховен университетінің құрастырушылары көліктің жаңа түрін таныстырды. Дөңгелекті айналдыру үшін күн және электр энергиясы кәдеге жарай береді. Lightyear деп аталатын көліктің концепциясын гелио мобильдер құрастырумен айналысатын Голландия инженерлері жасаған. Өнертабыс авторлардың айтуынша, бұл отбасылық көлікке айналуы тиіс. Ендеше Lightyear өзгеріске ұшырап, салоны кең бола және 4 доңғалағы да айналады. Бәрінен бұрын көліктің өзін-өзі қуаттандыруы таңғалдырды. Төбесіндегі бір қатар фотоэлемент энергияның сарқылуына жол бермейді. Бұл көлік өзін-өзі энергиямен қамтиды. Ендіше аккумулятордың пішіні кішірейтіледі. Көліктің салмағы да азаяды деген сөз. Осының арқасында энергия тиімді жұмсалады. Lightyear әзірге бір данамен құрастырылды. Идея авторларының айтуынша, электрден қуат алған көлік 400-ден 800 шақырымға дейін жүріп өтеді. Ал аспан шайдай ашық болса, көліктен түспестен күндікке жүруге болады екен. Түнгі уақытта үйдегі электр желісінен қуат алады. Stella өкілдері 2019 жылы өндірісті бастаймыз деп отыр. Екі қуат көзінен тұратын отбасылық көліктің бағасы 140 мың ақш долларына тең. Ғалым атану үшін жасқа қатысты шектеу жоқ. Бүгін сіздерді 11 жастағы қызбен таныстырамыз. Ол денсаулыққа өте пайдалы құрал жасап, балалар байқауында жеңімпаз атанды. Гитаньяли Рао есімді қыз, жас 11-де. Жас ғалымдар қатысқан Discovery Education 3M Young Scientist Challenge байқауында жеңімпаз атанды. Бүгінде ақтың ең үздік жас ғалымы деген ғылыми дәрежесі бар. Ол Тетис деген өнертабысын қазылар алқасының назарына ұсыныпты. Жеңімпаз қыз Мичиган штатындағы Флинт қаласында болған экологиялық апаттан зардап шегеді. 2014 жылы елді мекен тұрғындары ауыр инфекциялық ауруға шалдығып 12-сі көз жұмған. Және осы қаладағы балалардың организмінде қорғасынның көптігі анықталды. Бұған ластанған Флинт өзеніндегі су себеп болса керек. Сол кезде Гитаньяли суды тазалап, денсаулықты сақтап қалатын құрал жасау жайлы ойластырады. Тетис дегеніміз гректер мифологиясындағы тұщы судың құдайы. Аталған құрал судың құрамындағы қорғасынды анықтайды. Ол үшін арнайы картриджге тіршілік нәрін құйып алу керек. Кейін смартфон бетіндегі қосымша іске қосылады. Бұл жолы су таза сияқты. Бар болғаны 10-15 секунд уақытымыз кетті.